Тәуелсіздік күні қарсаңында 116 еңбек озаты марапатталды. Бүгін Елордада ауыл халықаралық демократиялық патриоттық партиясының ұйымдастыруымен еңбек озаттарының форумы өтті. Бұл іс-шара биыл үшінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Алғашқы екі форумда 200-ден астам азамат лайықты марапатына ие болған. Осылайша ауыл партиясы қажырлы еңбегімен қоғамның дамуына үлес қосып жүрген азаматтарды жас буынға үлгі етуді көздейді. Шынында да біздің артымыздан әсіресе осы түрлі салада қызмет етіп жүрген алдыңғы қатарлы озат қызметкерлердің, азаматтардың, еңбеккерлердің артынан көптеген жастар еріп келе жатыр. Солар сол еңбек ардагерлерінің тәжірибесін алу керек. Тәжірибесіне қарап өзі еңбектерін, еңбек жолын түзеу керек.